Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жоғары жалақы жергілікті атқарушы органдардағы сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендетуге көмектеспек. Бұл мәселе мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жанындағы Республикалық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында талқыланды. Бұқар Жырау ауданында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Үш ішекті қобызды жаңғырту және ұлттық музыкалық аспапты насихаттау. Қаламызда Қазақ ұлттық өнер университетінің ұстаздарының қатысуымен арнайы конференция өтті. Ағымдағы жылдың 8 айында 3 ана өлімі тіркелген, ал аймағымызда бір дәрігердің өзіне 1900 науқастан келеді екен. Облыс әкімдігінде денсаулық сақтауды дамытудың мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Бүгінгі таңда Қарағанды облысының барлық пациенттері қажетті дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілген. Бұл республикалық бюджеттен қаржыландыруды ұлғайту арқылы мүмкін болып отыр. Цифрландыру бағдарламасы табысты іске асуда. Алда момент мобильді қосымшасын пайдаланушылар сан артқан. Дегенмен де денсаулық сақтаудағы өзге де мәселелер талқыланды. Мәселен, ағымдағы жылдың 8 ай ішінде 3 ана өлімі тіркелген, ал бір дәрігерге 1900 тұрғыннан келеді. Квалифицированными кадрами улучшение материально-технического оснащения. Бұл жағдайдың алдын алу үшін білікті мамандар мен балалар ауруханасына және перзентханаларға жағдай жасалуда. Тапсырма аудан жоспарына енгізілді. Қаржы мәселесі де қарастырылған. Сондай-ақ денсаулық мемлекеттік бағдарламасы аясында бір дәрігерге 1700 пациент тіркелетін болады. Бұл көрсеткіш алдағы уақытта жүзеге асады. Сондай-ақ медициналық санитарлық алғашқы көмек көрсетудің әлеуметтік бағдарланған моделін құруға ерекше көңіл бөлінді. Облысымызда 178 жалпы тәжірибелік дәрігерлер учаскесі ашылады. Қарағанды мен Теміртауда отбасылық денсаулық орталықтарының құрылысы мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизм арқылы жүзеге аспақшы. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов аталмыш орталықтар құру керектігін атап өтті. Денсаулық мемлекеттік бағдарламасы бойынша республика деңгейіне қол жеткізудеміз. Отбасылық денсаулық орталығын құру бұл елбасының тапсырмасы. Болашақта 4 орталық салу жоспарда. Біреуін салдық, мен жақында ол жерде болдым. Енді 3 орталық мәселесін шешіңіздер және жер учаскесінде қарастыруға қажет. Бұдан бөлек жиында Қарағанды облысындағы медицина орталықтарының жөндеу жұмыстары мен кадр мәселелері де талқыланды. Ажырқын Сейсен, Жасылама Құлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жоғары жалақы жергілікті атқарушы органдардағы сыбайлас жемқорлықтың деңгейін төмендетуге көмектеспек. Бұл мәселе мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жанындағы Республикалық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында талқыланды. Аталмыш шараға Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев те қатысты. Сыбайлас жемқорлықты алдын алу мақсатында республикалық қоғамдық кеңестің отырысында біршама мәселелер талқыланды. Қарағанды облысы мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Жандос Сәрсенов білім беру саласына қатысты кен ауқымды шаралар әзірленгенін атап өтті. Себебі елдегі ең жоғары жемқорлық деңгей көрсеткіші дәл осы салада кездеседі. Биылғы жылдың бірінші жарты жылдығында сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің 7 сыртқы талдауы жүргізілді. Оған тұрғын үй, ауыл шаруашылығы бәсекелестігі, қорғау және мемлекеттік кіріс органдарының қызметі кірді. Сондай-ақ білім беру саласында 2 талдау жүргізілді. Біз берген ұсыныстардың барлығы орындалу үстінде. Ол үшін уақыт та берілді және департамент бұны бақылауға алды. Қазіргі таңда еңбекақы төлеудің жаңа жүйесі апробацияланып жатыр. Факторлық балдық шкала негізіндегі бұл жүйе пилоттық органдардағы лауазымдық жалақыны 2 есеге дейін көбейтуге мүмкіндік бермек. Басты ерекшелік мемлекеттік қызметкерге жүктелген міндеттер мен жұмыс нәтижелігі ескеріледі. Мекемелердің басшылары кешкі сағат 18:30-дан қалдырса жұмыскерлерді өзінің жеке бұйрығы шығару керек. Ол жеке бұйрығы шыққасын, оған қосымша жалақы төлеуі керек. Ондай себеп болмаса, онда оны заңсыздық, ол жауапкершілікке себеп болады. Әсіресе бірінші тәртіптік жауапкершілік, әрі қарай саяси жаңағы ұйымдастыру жауапкершілігі де жалғасады. Сол себептен қазіргі 2 жылдың көлемінде біз мына орталық деңгейде, өңірлік деңгейде ол жұмысты атқарып жатырмыз. Сондай-ақ медициналық қызмет көрсету, тұрғын үй мәселесі, лайықты жалақы алу, бұл мемлекет қызметкерлері мен олардың отбасы игілігі және өмір сүру деңгейін арттырады. Бір сөзбен айтқанда, шенеуніктерден жұмыс талап ету ғана емес, оларға жағдайда жасау қажет.
жұмыс қиын. Ох, кейде 8 емес, 10-12 сағат жұмыс істейтіндер бар. Әрине, 40-50 жасқа келгенде бірталай аурулар жинаймыз. Сондықтан біз көмектесуіміз керек. Жақында елбасымыз айтты, Атырауда. Мысалы, 15 кісі істейді, соның тек 3-4-еуі нағыз ауырлықты алып жүретін. Ондай бар әрине фактілер. Сондықтан енді бара-бара бір балласы жиналады, былай айтқанда. Сондайлар босату керек, мысалы. Жұмыс істейтін қызметкерлерді қолдау керек, жалақыларын көтеру керек. Қоғамдық кеңес мүшелерімен қатар отырысқа қоғам өкілдері, мемлекеттік органдардың құрылымдық бөлімшелерінің басшылары және облыстағы білім беру ұйымдарының мамандары қатысты. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарқаралы ауданында Бүркітті ауылының халқының шағымына орай экологиялық ахуалға байланысты экологтар зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар ауданда құрылыс жүргізген мердігерлердің үстінен қылмыстық іс қозғалып, бүгінде ол іс қайта қолға алынбақ. Осы және басқа да мәселелерді аудан әкімі Халил Мақсұтов өңірлік коммуникациялық орталықта баяндап берді. Аудан әкімі Халел Мақсұтовтың айтуынша, аудан жылу маусымына толықтай дайын. 6-шы жылыту қазандығына халық өткен жылы қарыз болып қалған. Бір айдың ішінде қалған қарыз өтелуі тиіс. Біраз уақыт бұрын басталып тоқтап қалған жел электр стансасын бүгінде жергілікті кәсіпкерлер немістермен келісіп салып жатыр. Биыл 3 жел генераторы іске қосылмақ. Сондай-ақ аудан орталығындағы инфрақұрылымдық жұмыстарды аяқтамаған компания жетекшісіне байланысты сот шешімі енді аяқталып, бөлінген қаржыны мердігер мемлекетке қайтарады. Қалған жұмыстарды аудандық мекемелер жүргізеді. Ал Бүркітті ауылындағы экологиялық ахуалды экологтар осы айдың аяғына қарай аяқтауы тиіс. Алтай Полиметал өзірдегі жұмыстардың бәрін қазір жасап жатыр. Себебі ана қаптар бұрын егер ашық тиіс қап болатын болса, қазір березентелген қап. Сосын қазір уже бір апта бұрын шейбенішні работалардың бәрін бастап кетті. Сосын шарбағын қоршау. Аудандағы тағы бір мәселе Қарағанды, Қарқаралы және елді мекендер аралығында қоғамдық көліктің жетіспеушілігінен халықтан шағым түскен. Қазіргі таңда жергілікті көліктерді рейске шығару жұмыстары жүргізілуде. Оған қоса аудандағы жолдар жөнделгенмен сапасыз, көп ұзамай қайта жөндеуге тура келеді екен. Сондай-ақ Қарағайлы, Қарқаралы бағытындағы жолдардың жүк көліктері жүруіне байланысты тептегіш жол ойдым-ойдым шұңқырға айналған. Енді ол жолға орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген. Сондай-ақ онда жол белгілері қойылған және жүк көліктерінің жүруіне тыйым салынып, үнемі бақылауға алынған. Үлкен және 40 тонналық шансиман мәшинелерді жүргізуі туралы облыс әкімінің қолдауымен сосын облыстық көлік инспекциясының басшыларымен бірлесе отырып ауданымызға қазір облысымызда 2 автомобиль бар. Сол бір автомобилі кварталына бір рет біздің Қарқаралы ауданына келіп жаңағы үлкен көлік мәшинелерімен жұмыс жасап жатырмыз. Аудан әкімінің пікірінше, Қарқаралы ауданының экономикалық өсімі 32 миллион теңгеге жуық. Бизнес нысандары 2000-нан асқан және орта және шағын бизнестің өнім көлемі 4 миллион теңгеден жоғары. Сонымен қатар Қарқаралы мемлекеттік ұлттық табиғи парк аумағынан демалыс үйін салу жоспарлануда. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау ауданында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Бүгінде аталған бағдарлама аясында несие алып кәсібін ашқандардың бірі Мейрам Шахметов, ауыл тұрғыны, жеке бизнесін дөңгелетіп қана қоймай, 10 адамды жұмыспен қамтып отыр. Бұқар Жырау кентінде өз кәсібін дөңгелетіп отырған Мейрам мырзада бүгінгі таңда 100-ге тарта әрі қара мен 250 қой және де 20 жылқы бар. Сондай-ақ кәсіпкер бүгінгі таңда 10-ға тарта адамды жұмыспен қамтып отыр. 6 жыл бұрын әкесі мен баласы мал шаруашылығын ашу үшін қолайлы жер іздеп, соңында осы Бұқар Жырау ауылына тоқтаған. Кәсіпкердің айтуынша, бұл жердің шөбі шүйгін, мал жайылатын жері кең, әрі осынау аймақтың ауа райы қолайлы екен. Бастапқыда Мейрам мырза мемлекеттен кәсібін ашу үшін 3 миллион несие алған. Уақыт өте келе үлкен ұлы Ілияспен бірлесіп, қарқын арттыру мақсатында қосымша 12 миллион теңге көлемінде несие алған. Қазіргі уақытта кәсіпкер жеке кәсібін дамыту мақсатында қосымша цех салып жатыр. Айтуынша, болашақта бұл жерден ағаш бұйымдарын жасайтын орталық ашады. Әр қазақтың қанында бар шығар. Мен 17 жасымдан 40-шындай кезінен қалада тұрам, бірақ сонда тұрған, сол қалада тұрғаннан бастап ойлап жүретін осы. Бір нетсем, пенсияға шықсам ба, бір есейген кезімде бір ауылға келем, ауылға қайтып келем.
ауылда осылай шаруа қожалық ашсам, мен үлкен бір шаруа қожалық ашам деген ой жоқ. Бір үй сатып алам, мал ұстаймын деп жаңа қазақтың болмысы да, тұрмысы да бүкілі осы малмен бітеді ғой. Сол мал ұстаймын деген ой болды. Бұл цехті біз өнім шығарып отырмыз негізі. Бұл цех енді салынып отыр, а негізі өнімді біз шығарып отырмыз. Жаңа станоктарымыз бар біздің шамалы. Сол станоктармен жаңа әшекеленген жаңа елбасы айтқандай, президентіміз айтқандай, ұлттық нені дамыту керек дегеннен кейін қазақи стөл жасап отырмыз. Теннисін үстелдер жасаймыз. Бәрі қазақи орнаментпен жаңа әшекеленген, оюмен әшекеленген сондай бұйымдар жасап жатырмыз. Мирам Шахмет бүгінгі таңда 10 адамды еңбекпен қамтып отыр. Әр жұмысшыға 50 мың мен 150 мың арасында жалақы төленеді. Кәсіпкердің қол астында еңбек етіп жүргендердің айтуынша барлық жағдайлары жасалған. Жалақыларын уақытылы қолға алады екен. Жұмыс жақсы, ақырындап жүріп отырмыз. Жағдай жасалған, уақытымен жалақысын төлейді. Барлығы жақсы. Мирамға рахмет дейміз. Осыны азаматтар көбейе берсін дейміз. Енді ауылды көтере берсін, сырқырай берейік ауылымыз. Бұқаржырау ауданында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 72 адам несие алған. Берілген қаржының жалпы көлемі 300 миллионды құрайды дейді мамандар. Сондай ақ жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері бұл сомманың барлығын ауылдық кәсіпкерлер мал шаруашылығын дамыту мақсатында алғандығын айтып өтті. Биылғы жылы Бұқаржа ауданы бойынша 512 миллион ақша бөлінген, соның ішінде қазіргі уақытта 72 адам 300 миллионға ақша берілді. Бұл кісілер көбінесе ауыл тұрғындары болғандықтан көбінесе мал шаруашылығына алып жатыр. Және де соның ішінде бізде биыл балабақша ашылды Көкпекті ауылында, содан кейін монша, наубайхана, тігін цехі, сондай әртүрлі жобалар бар. Және де сол екінші бағыт ішінде жұмыс орындары құрылып жатыр. 2017 жылы екінші бағыт бойынша бізде 42 жұмыс орны құрылды. Биылғы жылы қазіргі уақытта бізде 3 орын құрылды. Мирам Шахметов енді тағы да 50 миллион теңге көлемінде несие алмаққа бекініп отыр. Бұл қаржыға ол жаңа техника мен асыл тұқымды мал алам деп жоспарлап қойған. Жыл басынан Бұқаржа ауданында балабақша, тігін цехі, наубайханасында көптеген кәсіпорындар бой көтеріп, жаңа жұмыс орындары пайда болуда. Айдар Дөренлі, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда үш ішекті қобызды жаңғырту мақсатында ғылыми практикалық республикалық конференция өтті. Оған арнайы Қазақ ұлттық өнер университетінің ұстаздары шақырылды. Басты мақсат қобызшылардың шеберліктерін арттыру. Іс-шара Қазақтың атақты қобызшысы Фатима Балғаеваның 92 жылдығына орай ұйымдастырылды. Білім басқармасының ұйымдастыруымен музыка мектеп-интернатында өзара тәжірибе алмасу шеберлік сабағы өтті. Онда ұмыт болып бара жатқан үш ішекті қобыздың тарихтағы орны мен жаңғырту мәселесі айтылды. Арнайы Астанадан келген профессор Сабира Құсайынова оқушыларды үлкен додаға дайындауға келгендіктерін айтты. Кәсіби енді біз көбінесе үлкен жердеміз, Астанада болғаннан кейін көп конкурстар өткізіледі, соларға дайындауға көмек ретінде қазан айларында, алдымыздағы айларында конкурс көбейіп тұр. Осыларға дайындық ретінде қатысатын балаларға көмек көрсетуге келдік. Шеберлік сабағы оқушылардың біліктілігін арттырып қана қоймай, қобыз ойнаудағы кемшілік тұстарын жетілдіруге мүмкіндік береді. Қазақтың дәстүрлі өнерін ұмытпай, кейінгі ұрпаққа насихаттап жеткізуіміз керек дейді облыстық музыка мектеп-интернатының директоры. Бүгінгі күні осы үш ішекті қобыздың тарихы талданып отырып, қазақтың көне аспабы қобыздың екі ішекті бір кездегі тарихтары кеңінен насихатталып, оның шығу тарихы айтылып отырып, қазіргі еңбек етіп отқан осы ұстаздар бүгін бас қозып, өздерінің пікірлерін білдіреді. Әрі қарай аймақтың барлық жерінде жас ұрпаққа осыны жеткізеді. Мұндай шеберлік сынып республика көлемінде қаламызда алғаш рет өткізілуде. Қазіргі төрт ішекті прима қобыздармен қоса көнеден келе жатқан үш ішекті қобызды жаңғырту керек дейді мамандар. Аталмыш шараға Қарағанды қаласы Тәттімбет атындағы өнер колледжі, Жезқазған музыка колледжінің ұстаздары, қобыз сыныбының оқытушылары мен оқушылары қатысты.
Шолпан Амантай, Айтын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық бейнелеу өнері музейінде Өміркелді Әбеевтің жеке көрмесі ашылды. Іс-шара суретшінің 70 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған. Габелен тәсілінің шебері өмірінің әр кезеңінде жасаған 35 жұмысын келген қонақтардың назарына ұсынды. Өміркелді Әбеев 1948 жылы Қарағанды облысына қарасты Қоңырат ауылында дүниеге келген. Шебер Алматы шаһарындағы көркем сурет білім ордасының түлегі. Еңбек жолын 1979 жылы Балқаш қаласынан бастаған. Өміркелді Мұхтарұлы қол өнерімен айналысып келе жатқанда 40 жылға тарта уақыт болған екен. Бүгінгі көрмеге суретшінің Қоңырат туралы ән, Ертең жұма, Ана жер ана, Жаңа дәуір сынды 35 жұмысы қойылған. Әр туындыны жасауға кем дегенде 1-2 ай кетеді дейді шебер. Бұл өзі ежелден келе жатқан халқымыздың өзінің ой мақсатын білдіретін әр шаңырақтың иесінен қолынан шыққан дүниелер осы тоқым өнері арқылы ұрпақтан ұрпаққа жетіп отыр. Сондықтан осы материалды енді әрі қарай басқаша жалғастыру, өзіміздің өтіп жатқан өмірімізге байланысты басқаша жағынан көрсету деп міндетім деп білінді. Қарап отырсаңыздар, қазақ өнерінде ойдың өз мағыналары бар. Сонда мен ең бастысы бітпес деген ойдың негізінде жасап жүр композиция құрамын. Яғни бітпес деген ойдың мағынасы сол ой шаңырақта өмір бітпесін, қуаныш бітпесін. Яғни мен жасап бітпеген жұмысты келесі ұрпақ жалғастырсын деген мағынаны білдіреді. Өміркелді Мұхтарұлы тек суретші ғана емес, ол гобелен тәсілінің шебері және де ағаштан бұйымдар жасайтын ұста. Бүгінде шебер тек қолөнермен айналысып қана қоймай, жас буын өкілдеріне Балқаш қаласындағы тарихи өлкетану мұражайында сабақ береді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қазақтың ұлттық өнер тарихын көшпелі өмірмен тығыз байланысты мұрамызды өмірге әкеліп жалғастырып жүрген өнер иесі осы Өміркелді Әбеев. Бұл көрме суретшінің 70 жылдық мерейтойына орай өткізіліп отыр. Көрмеге Өміркелді Мұхтарұлының осы уақытқа дейін жасаған жұмыстары қойылды. Қарап отырсаңыздар, әр туындыда өзіндік бір ерекшелік бар. Егер де бұл кісінің жұмысына қызыққандар болса, көрмеге шақырамыз. Өміркелді Мұхтарұлы Қазақстан Республикасының суретшілер одағының мүшесі, Балқаш қаласының құрметті азаматы. Шебер жасаған жұмыстардың арқасында үздік суретші деген атақпен және де түрлі медальдармен марапатталған. Суретшінің жеке көрмесі 3-ші қазаннан басталып 19-ші қазанға дейін жалғасатын болады. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.